Астанадағы қазақ елі монументі алдында театрландырылған қойылым халыққа көтеріңкі көңілге сыйласа, бәйтереке жиналған қауым 500-ге жуық домбырашының өнеріне тәнті болуда. Елордалық әріптесім Назым Мәлік қызы дәл қазір сол мерекелік шарадан тікелей байланысқа шығуға дайын. Қайырлы күн, Назым. Астана жұрты бірлік мейрамын қалай тойлап жатыр? Назым? Қайырлы күн, тоғжан, е, қазақ қашан да тойдан кенде болған емес. Қасиетті Наурыз мерекесінің артын жалғаған бүгінгі Қазақстан халқының бірлігі мерекесін елордалықтар асыға күткен сыңайлы. Таңғы 8-ден бастап 4 қабырғаға сыймаған жұрт қаладағы ең үлкен орталыққа жиналды. Қазақ елі монумент алдында сағат 11-ден басталған шараға елорданың барлық мәдени орталықтары, отандық эстрада жұлдыздары атсалысып, көтеріңкі көңілге сыйлауда. Айта кетейін, мерекенің ашылу салтанатына елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатысып, қазақстандықтарға жылы лебізін білдірді. Баршаларыңызды шын жүрегімнен, өз атымнан, парламент, үкімет атынан бүгінгі ұлық өзіміздің мерекеміз Қазақстанның бірлік мейрамымен шын жүрегімнен құттықтаймын. Ата-бабамыздан қалған бірлік бар жерде тірлік бар деген сөз бар. Тірлік деген сөз адамның аман болуы. Тірлік деген сөз еңбек. Еңбек арқылы байып, еңбек арқылы мемлекетті қолдап, өркендеп өсу деген сөз. Назым, биылғы мерекелік шаралар бұрынғыдан өзгерек дейді. Қандай ерекшелік бар сонда? Ерекшелік бар. Биылғы мерекелік шаралар легі сәуірдің 28-29-30-нан бастау алды. Әрі Астананың 20 жылдық мерейтойына басымдық берілгені байқалады. Қаланың мәдени ошақтарында спектакльдермен концерт үзілген жоқ. Бүгін қала тұрғындары алғаш рет қазақ елі монумент алдында рухани жаңғыру, бірлік пен тұтастық негізі атты театрланған қойылымды тамашалады. Бұдан бөлек алаңда қазақтың ұлттық ойындары ұйымдастырылып, оған еңбектеген баладан еңкеген қартқа дейін қатысуда. Дәл қазір адамдардың көңілгейін білсек. Алтау ала болса ауызда кетеді, төртеу төбеде келеді дейді. Сол халқымыздың бірлігін тілеймін әрқашанда. Сіздің мерекеңізді құттықтаймын. Бүгін мереке жүдеу өте қуанышты, барлық адамның көңілі күй күшті, қыздардың балдарында. Айта кетейін, дәл қазір бәйтеректің алдында да жиналған халықтың саны да аз емес. Осы сәтте достық шеруі атты, вела шеру, саламатта өмір салтын ұстанатын топтың басын қосқан. Сонымен қатар бірнеше сағаттан кейін бәйтеректе домбырашылардан құралған өнерпаздар өнер көрсетеді. Жалпы қиын қыстау заманда түрлі ұлт пен ұлысқа пана болған қазақ еліне барлығының айтар алғысы шексіз. Қазақтың шаңырағын қашанда құрмет тұтатындарын жеткізді. Тоғжан, менде бар ақпар осы сөз кезегі өзіңде. Рахмет, құрметті көрермен, Астанадан студиямен байланысқа шыққан әріптесім Назым Мәлік қызы болатын.